Еуразиялық экономикалық одақ. Бұл одақтың Қазақстан үшін пайдасы және тиімділігі қандай болмақ? Қандай серпін береді бұл одақ біздің экономикамызға? Армысыздар, эфирде Бағыт, студияда Аслан Иса. Өздеріңізге белгілі болғандай, бүгінгі тақырыбымыз Еуразиялық экономикалық одақ төңірегінде болмақ. Ендеше біз осы мақсатта студиямызға арнайы қонақты шақырдық. Таныс бола отырыңыздар. Қарағанды облыстық кәсіпкерлер ассоциациясының атқарушы директорының орынбасары Санаубаев Серік Мәлібекұлы. Серік Мәлібекұлы, ассалому алейкум. Студиямызға қош келіпсіз. 2 айдың жүзі болды. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ төңірегіндегі әңгімелер жан-жақты қозғалып жатыр. Қоғамда болсын, газет беттерінде болсын, бұқаралық ақпарат құралдарында болсын. Бүгінгі сізді студияға шақырған себебіміз осы одақ төңірегінде сыр шертіп телекөрермендерге қандай да бір хабар беру. Қандай бір шешім болмасын, қандай бір алға қасатын, басатын қадам болмасын, тиімділік жағын ойластырамыз. Қарапайым адам болсын, кәдімгі өзіміз жұмысшы ретінде болайық. Жалпы осы экономикалық одаққа кірмес бұрын Қазақстан одақтың тиімділік жақтарын қарастырғаны сөзсіз. Алдымен осы экономикалық одақтың тиімділік жағынан бастасаңыз. Енді Аслан, біріншіден рахмет шақырғандарыңызға. Жалпы осындай әңгімелердің көп болғаны дұрыс деп есептеймін, өйткені мынау интеграция мәселелері, Еуразиялық мынау одақтың құрылуы мәселелері, оны ары қарай халыққа насихаттау, соны түсіндіріп айту, ол бәріміздің парызымыз. Сіздердің де, біздердің де, сондықтан бүгінгі бағдарламаңыз өте орынды, өте уақытылы деп есептеймін. Сол үшін үлкен рахмет. Енді жалпы айтқан кезде біріншіден нені айту керек мұндайда? Бірінші рет мынау Мәскеу мемлекеттік университетінің лекция оқып жатқан кезінде біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бірінші рет осы идеяны айтқан, жария еткен. Сол уақыттан бері өзі 20 жыл уақыт болып қапты. Енді байша айта келсек, бұны сатылап келіп, қазір енді мінекей өздеріңіз білесіздер, мамыр айында 3 елдің президенті Қазақстан, Ресей, Беларусь мынау Еуразиялық одақ құру туралы келісімге қол қойды. Енді бұл классикалық түрде келе жатқан нәрсе өзі. Ең әуелі бірінші идея, одан кейін жаңағы зона свободной экономической торговли дейді, оның бәрі құрылып жасалған, одан кейін кедендік одақ құрылды, одан кейін Еуразиялық экономикалық кеңістік құрылды. Ендігі сатысы осы Еуразиялық экономикалық одақ, одан кейін әнді әрі қарай жаңағы біріккен валюта, әрі қарай сөйтіп жалғасы береді. Бұл енді классикалық түрде қолданып келетқаны. Бұны Еуропалық одақтың құруы бізге мысал болады. Еуропалық одақ мысалы осы қазіргі жағдайына 50 жылдан астам уақыт келіп жатса, біздің идеядан бастап қазір жағдайымыз 20 жыл уақыт төңірегінде келіп қалды. Енді әрине бұл енді бекерден бекер жасалған нәрсе емес. Бұның болашақтағы тиімділігі сөйтіп айту керек. Қазір қазіргі сәтте оның тиімділігін көру ол мүмкін емес. Ол үшін біраз уақыт керек. Біраз үш елдің де экономикалары жұмыс істеу керек, үш елдің де парламенттері жұмыс істеу керек, керекті заңнамалар қабылдану керек. Мынау Еуразиялық комиссия құрылған, ол комиссия дұрыстап жұмыс жасау керек. Сол комиссия төңірегінде консультативтік комитет құрылған, сол консультативтік комитетте бізде енді тырысып жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан оған әр кәсіпкер, әр елдің, әр бизнес қауымдастық, қоғамдық ұйымдар өздерінің ұсыныстарын бере алады. Өздері барып Москваға, әйтпесе басқа қалаларда жаңағы өтіп жатқан сол комиссияның отырысында барып өзінің ойларын айтуға болады. Оған ешқандай тыйым жоқ. Сондықтан тиімділігі бұл одақтың өте зор. Өйткені бұл экономикалық одақ, әрине енді саяси жағда кішкене бар, саяси қолдау болмаса үш елдің президентінің, енді президенттер елбасылары араласқаннан кейін әрине бұл саяси жаңағы
бояуы болады өзінің. Сондықтан бұл үш елдің лидерлері, басшылары, егер осындай түсіністікке келмесе, бұл да болмаушы еді әрине. Сондықтан экономикалық жағынан қарағанда, әрине, біз айтамыз, ең бірінші, мынау капиталдардың нарығы ұлғая түсті. Одан кейін жаңағы 170 миллионға жуық үш елдің тұрғындары тұрады. Ол енді ол да үлкен нарық. Жаңағы үш елде шығарылған сұраныс пайда болды. Үш елде шығарылып жатқан тауарлардың бәрі айналымда жүреді. Біз енді бұрын Ресейге жаңағы кедендік бір кедергілер арқылы, басқа бір кедергілер арқылы декларациясы бар, анаусы бар, мынаусы бар, құжаттары бар неше түрлі. Беларусияда да солай, бізде де әрине солай болды. Сондықтан кейбір қиыншылықтармен сондай біздің тауарларымыз оған барғаннан кейін бағасы ұлғайып, анау пошлиналардың арқасында сондай бәсекелестік жоқ болып, сөйтіп баратын біздің тауарлар. Ал енді қазір басқаша. Әрине бұған тағы айтамын, уақыт керек. Бұл бір жыл, екі жылдың ішінде жасау мүмкін емес. Мынау ең бірінші қазіргі менің ойымша жасалынатын нәрсе, ол мынау үш елдің заңнамаларын гармонизация жасау керек. Үш елдің заңнамаларын біріктіріп, жаңағы айтылып жатқан әкімшілік кедергілер болатын болса, басқа да кедергілер болатын болса, соның бәрін жою керек. Біздің тауарлар сол еркін айналымға түсу керек. Сонда ғана бәсекелестік болады. Бәсекелестік болғаннан кейін сапалы тауарларды жұрт алғысы келеді. Содан кейін барып, ол әр елдің, үш елдің экономикасына өзінің тиімділігін. Заңнамада жаңағы үш елге де ортақ мүдде қарастырылу керек деп отырсыз ғой. Үш елдің де мүддесі қарастыру керек. Қазір қалай мысалы, неге кейбір сарапшылар жаңағы ой бұл одақ керек емес, осындай жағдайларға келіп соқтырды деп айта береді, жаңағы бағалар өсті. Енді әрине ол бірінші кезеңде солай болады. Өйткені қазір қараңыздар, белорусиялық тауарлар мысалы бізде еркін түрде бар. Ресейдің тауарлары еркін түрде бар. Біздің тауарларды Белоруссияға, Ресейге апарып сату қиын. Былай қарасаңыздар, жаңағы бір мемлекеттік деңгейде заңнама түрінде бір тосқауыл жоқ сияқты, ал бірақ мысалы сүт өнімдерін или ет өнімдерін біз апарып сата алмаймыз. Олар өздерінше бір барьер қояды, тосқауыл қояды. Бірақ ол заңнамада ештеңе жазылмаған. Өздерінің жаңағы нарығын қорғап отыр. Өткізінің өзінің тауарын сату керек ол. Осындай әрине қазір бар. Оны ешкім жасырып жатқан жоқ. Осы мәселелерді Қазақстан қойып, сол мемлекеттердің алдында соның бәрін шешу керек. Бекерден бекер президентіміз айтқан жоқ қой. Бәрі мәселенің бәрі, бәрі шешімнің бәрі үш елдің қолдауымен шешілу керек. Егер бір ел келіспесе, ол шешім қабылданған жоқ болды. Сондықтан біздің жаңағы переговорщиктер дейміз, переговорный команда дейміз, солар біз Қазақстанның мүддесін жақсылап кәсіби түрде, профессионалды түрде қорғау керек, алғыры жылжыту керек. Отандық бизнес, отандық кәсіпкерлер осы Еуразиялық одақты қалай қабылдады? Енді айта кету керек. Енді бәрі бірам қолдап жатқан жоқ әрине. Оның бәрі енді егер бизнес, кәсіпкерлер жаңағы Ресеймен жұмыс істеп жатқан, сосын Қытаймен жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлер, Қытайда басқаша бізде мысалы. Қытайдың жаңағы арзан тауарларын алып келіп сатып, арзан бір оборудованияларын алып келіп сатып жатқандар, ой, Қытайда жақсы екен, солай екен, бұлай екен деп айтады. Ресеймен жұмыс істеп жатқандар, бұрын, мысалы да, біздің ассоциацияның мүшелерінің өзі айтады, бұрын Ресейге барған кезде біз жаңағы бір материалдарды, әйтпесе бір шикізат заттарын біз жақсы бағамен алатынбыз дейді. Ол қолайлы болған. Ал қазір мынау
нарықтың кезінде қазір мынау Ресей өзінің товарларын, өзінің өндірісін қорғау үшін жаңа пошлиналар енгізген. А ол жаңағы бұрын біз мысалы 1000 теңгеге алатын болсақ, ол пошлинаның арқасында қазір ол 1500 теңге тұрады. Вот сондай кедергілер бар. Әрине кәсіпкерлер сосын айтады, ой, бұл одақ неменеге әкеліп соқтырды, бұрын бұлай еді, қазір бұлай еді дегендей. Бірақ оның бәрі, жаңағы мен айтқан переговормен, келісіммен жасалу керек бәрі. Соның бәрін айтылған кедергілер, оның бәрі пошлиналық кедергілер, оның бәрін жою керек, оның бәрін сөйлесу керек. Егер соның бәрін алып тастасақ, сонда бұрынғы қалпына келеді, бәрі жақсы болады. Сондықтан кәсіпкерлерге енді қазір қиын, бірақ бәрін емес. Кейбіреуіне жақсы, ол бұрынғы жаңағы өз жасаған көпірмен солай жүреді, тауарларын жаңағы шикізаттарын алып келеді, әйтпесе біз алып барамыз. Сосын енді мынау тағы бір алаңдататын нәрсе, ол енді біз Ресей мен Беларуське мысалы шикізат түрінде береміз. А олар өңдеп бізге қайтып тұрып тауар ретінде алып келеді. Вот осы мәселе. А ол енді қазір кім кедергі жасайды оған? Оның президенті айтады, үкіметті айтып жатыр, қазір құрылған анау кәсіпкерлер, Қазақстанның кәсіпкерлер палатасы да осымен айналысу керек. Бизнесмендер өздері көтерілу керек, жұмыс жасау керек. Жаңағы жобалар жасау керек, технологиялар алып келу керек. Осы одақтың құрылғанының бір жақсы нәрсесінің өзі, сол жақтан біз қайта технология алып келуіміз керек. Жаңағы үкіметтен беріліп жатқан көп ақшаны соған жұмсау керек. Технологияны алып келіп, өзің өндірісіңді дұрыстап, жақсы бәсекелестік тауарлар шығарып, содан кейін барып, енді ол нарықта белгілі болады сосын. Даму керек дейсіз, кәсіпкерлер бір орында отырмау керек дейсіз, алға ілгерілеу керек. Біздің билігіміз осы мақсатта бір қаржылай көмек көрсетіп отыр ма? Енді билік болғанда жалпы мемлекет тарапынан сондай көмек көрсетілген. Қазір барлық жағдай жасалған, былай ойлап қарасаңыз. Қаншама ақша бөлініп жатыр. Даже кәсіпкерлер шетелге апарып салған кезде оның жаңағы экспорттық шығынындарын 50% төлейді мемлекет. Мемлекет көтеріп береді. Да? Егер жаңағы неше түрлі көрмелерде барып қатысатын болса, оның шығындарын төлейді. Енді бұдан артық қандай көмек керек? Сосын жаңағы қазір айтып жатырмыз, бизнестің жол картасы 20-20, жаңағы үдемелі индустриялық, инновациялық бағдарлама деп жатырмыз. Оның екінші кезеңі басталып жатыр. Ақша көп. Соның бәрін тиімді пайдаланып, жақсы жоба жасап, оның бәріне біз көмектесеміз, жасауға да, оны қолдауға да. Егер билік органдары қазір ана жобаңды алмаймыз, мынау керек емес деген ондай әңгіме вообще жоқ қазір мысалы. Егер бұрын болатын болса, кетші бар сол жобаңмен бірге дей. Ондай сөз жоқ. Қазір кеше әкіммен де кездесіп жатырмыз. Ол да айтып отыр, біз өз тарапымыздан облыстық аумақтық деңгейде қандай көмек керектін болса, біз дайынбыз. Біз де дайынбыз бизнеске көмектесуге. Ал бизнестің өзінің ішінен жаңағы инициатива керек, бастама керек. Вот сонда ғана жұмыстың бәрі жүреді. Сосын оның бәсекелестік жағына көп назар аудару керек. Әрине қазір мысалы Ресейдің, Белоруссияның тауарлары, бағалары өскен, жаңағы бензинді де айтып жатырмыз қазір. Оның әр өзінің салдары бар, неліктен олай пайда болғаны. Осы бағаның шарықтауы күтілді ме? Негізі әрине бағаның шарықтауы күтілді. Оның бәрі бизнесмендер, кәсіпкерлер білетін. Ол егер осылай қаз болатын болса, но тағы да айтам, біздің өзімізде соған дайын болуымыз керек. Ол әр қарайда осылай болады. Әлі көтеріледі баға. Сондықтан қазір президент бекер айтып жатқан жоқ. Мынау аудандық жаңағы біздің ауыл шаруашылық жағын көтеру керек. Неге біз Белоруссия сияқты сүт өнімдерін дұрыстап жасай алмаймыз? Неге оны біз оларға апарып сата алмаймыз? Бәрін жасауымыз керек. Ол үшін сапасын көтеру керек. Жаңағы айтып жатқан бағдарламалардың бәрін пайдаланып, ақшаны пайдаланып, ферманы жақсылап жасап, кәдімгі қазіргі заманауи технологияда алып келіп, жасаңдар, пожалуйста, упаковкасын бәрін дұрыстап жасап, апарып сату керек. Кімдікі алынады, сол жеңді. Болды, нарықтық заң, бұл жерде ештеңесі жоқ.
Әрине, сосын тағы бір айтып кететін жағдай, мынау енді әлі дұрыстап келісімге келмейін жатқан мынау энергетика мәселелері үш елдің арасындағы, әсіресе біз бен Ресейдің арасындағы мынау тарифтік мәселелер. Тариф деген қандай нәрселерден құрылу керек? Ол Ресейде басқаша, бізде басқаша. Соны бір қалыпқа келтіру керек. Сонда ғана жаңағы біздің тауарлардың, біздің өндіріс өнімдерінің бәсекелестігі артады. Вот соны да ойлау керек. Өйткені, иә, біздің жаңағы даже бензиннің өсіп жатқан бағасының бәрі ертең әрине бағаға құнына әкеліп соғады ғой. Сондықтан соның бәрін есептеу керек. Осының бәрін үкімет өз саясатын жүргізу керек, әрине, біз оған көмектесеміз, әрине. Сондықтан мәселелер көп, жұмыс істеу керек. Жаңа бір бастапқы сөзді айтып қалдыңыз, ортақ валюта деп. Жалпы ортақ валюта болуы мүмкін бе? Енді егер Евразиялық экономикалық одақ әр қарай жақсы жұмыс деп кетсе, осы мынау жалпы жер шарының нарығында, жалпы дүниежүзілік экономикада өз орын тапса, әрине ол әр қарай болуы мүмкін. Европалық одақ евросын енгізді. Неге жаңағы бұл одақта енгізбеске мысалы? Ол енді әрине бұл көп түрлі нәрселерге байланысты, бұл экономикаға байланысты, бұл жалпы жұрттың жаңағы сатып алу қабілетіне байланысты, көп мәселелерге байланысты, бұл жалпы саяси, дүниежүзіндегі саяси мәселелерге де байланысты нәрсе, мынау қасымызда Қытайға да байланысты нәрсе, бұның бәрі. Сондықтан бірақ ондай мүмкіндік бар әрине болашақта. Жақсы. Одақтағы біздің үлесіміз, жалпы қазіргі таңдағы, болашақтағы бір болжамдар бар ма үлесіміз? Қазіргі үлесіміз қанша біздің одақтағы? Енді қазіргі біздің үлесіміз онша көп емес. Жалпы жаңағы үш мемлекеттің, Россия, Беларусь, Қазақстанның өзінің мынау товар айналымы дейміз ғой, товар айналымы 60-70 миллиард долларға жақындап қалған. Бұл енді әжептеуір айналым. Оның ішінде Қазақстанның үлесі сол бір 15-20%-ға таяп қалады. Сондықтан осы мәселені ұлғайту керек, осы көрсеткішті дұрыстау керек, оны көтеру керек. Сонда ғана әрине, енді Ресей мемлекеті үлкен мемлекет, әрине олар біз қаншалықты дамамағанмен Ресей әрине көп болып тұрады, өйткені ол үлкен мемлекет. Енді Белоруссиямен біз әрине бәсекелестігіміз шамасы бірдей. Сондықтан осыны көтеріп жатсақ, өзіміздің ішкі өнімді көтеру керек. Ішкі жалпы өнімімізді көтеру керек. Мынау бизнесті, бұл да бекер жасалып жатқан нәрсе. Мынау президенттің қайта-қайта айта беретіні. Бизнестің санын өсіру керек. Технологиялар алып келу керек. Өндіріс жобаларын жасап, оны іске асыру керек. Осының бәрі айналып-айналып келген кезде жаңағы біздің үлесімізді көтереді. Әрине қазір онша емес үлесіміз. Енді жалпы біз дамып келе жатқан мемлекетпіз. Құдайға шүкір, қазір бәрі бар, бәрі жағдай жасалған. Сондықтан болашақта осы бір, мен өзім ойлаймын, 5 жылға дейін уақытта әжептеуір біз көтеріліп қаламыз. Қазіргі таңдағы кәсіпкерлер ассоциацияларының рөлі. Қазіргі таңдағы кәсіпкерлер ассоциациясы бұрын Қазақстан төңірегінде қызмет атқарды десек, бүгін кедендік одақ төңірегінде, Евразиялық экономикалық одақтың төңірегіндегі рөлдеріңіз қаншалықты болып отыр? Қаншалықты сіздер біздің еліміздің кәсіпкерлерінің заңды мүдделерін қорғай аласыздар? Жалпы әрине, біз енді облыс деңгейіндегі бизнес қауымдастықтар енді қазір ең бірінші құрылғандары 15-16 жыл уақыт болып қалды.
Әрине, біз Қазақстандағы бизнесті көтеру мәселелерімен айналысқанымыз, оны дұрыс айтасыз. Енді мынау экономикалық, Евразиялық экономикалық одақ төңірегінде енді жаңа мен айттым, ол жақта комиссия құрылған. Сол комиссияда үш елдің өкілдері бірдей бар, 9 министрі бар, соның үшеуі Қазақстаннан, үшеуі Ресейден, үшеуі Белоруссиядан. Сосын сатылап келген кезде ол комиссиядан бері қарай жаңағы комитеттер жұмыс істейді. Оның ішінде де біздің Қазақстанның өкілдері бар. Сол бұрын Қазақстанда бізбен бірге жұмыс істеп жатқан жігіттер қазір сонда да жұмыс істеп жатыр. Енді қазір де қатынасымыз бар деген сияқты. Жаңа мен айтып отырмын, ешқандай тосқауыл жоқ. Егер бір кәсіпкер, менің ойым осылай, әйтпесе бір бизнес қауымдастық, мен біздің ойымыз осылай, оны былай жасау керек, былай жасау керек деп отырған болса, жол ашық. Сондықтан енді жаңағы әрине Қазақстанда кәсіпкерлер палатасы құрылды, көп мәселелер солар арқылы шешілу керек. Негізі жаңағы палатаның өзі заңнамаға сәйкес сол жаңағы бүкіл Қазақстандағы бизнесті жұмылдырып біріктіретін структура өзі. Сондықтан біз өзіміздің ұсыныстарымызды, өзіміздің ойларымызды соларға жіберуіміз керек, олар ары қарай оны талқылау керек, сөйтіп жаңағы мәселелер шешілу керек. Сондықтан рөлі бар бизнес қауымдастықтың. Жақсы. Серік Мәлібекұлы, студияға бой бөліскеніңізге рахмет. Жалпы бүгінгі сіздің әңгімеңізден менің түйгенім, бизнес қарап отырмау керек, бизнес алға ілгерілеу керек. Үкіметтің де қолдауы бар екен, сондықтан енді бәрі өзімізге байланысты. Өзімізге байланысты. Жалпы жақсы күндерді жүздесек, еліміздің экономикасы алға ілгерілесін. Тек жақсылық тілеймін сізге де, студия келгеніңізге рахмет. Осымен бағыт аяқталды. Мен сіздермен қоштасамын. Сау болыңыздар.